Әке – асқар тау. Әкелерімізге соңғы рет қашан хабарласып едік? Ендеше, біліп қайтайық. Сіз әкеңізге соңғы рет қашан «жақсы көремін» деп айттыңыз? Мен әкеме күнде звондаймын, телефонмен, видеозвонокпен звондаймын, себебі алыста тұрады ғой. Күнде айтамын, «сағындым сіздерді» деп күнде айтамын. Рахмет сізге. Сіз әкеңізге соңғы рет қашан хабарласқан едіңіз? Иә, әке деген ең жақсы жақын адам, сондықтан біз жұмыс бабымен жүргендіктен көп хабарласа алмаймыз. Мен соңғы рет кеше хабарластым. Рахмет сізге. Сіз әкеңізге соңғы рет қашан хабарласқан едіңіз? Әкеме кеше ғана. Рахмет. Назарларыңызға Мұқағали Мақатаевтың «Әке» өлеңін ұсынамыз. Оқитындар: Жамбыл Ақылбаев атындағы мектеп гимназиясының жеті сынып оқушылары. Мұқағали Мақатаев, «Әке». Әке, сенің жасынан асып барам, кезі кезі келгенде тасып та алам. Кезі кезі келгенде жасып талам, мына өмірге бәрібір ғашық балам. Құралақан емеспін қуаныштан, қуаныштар көз алдымда құрау ұшқан. Бір арыстан өмірден өткенімен, өмір сүріп келеді тірі арыстан. Өкінбе, әке, отым бар сөнбей тұғын, ол мәңгілік жанады, көрмей тыным. Ұрпағым бар ер менен ер намысын, тірі тұрсам қолынан бермей тұғын. Мұқағали Мақатаев мәңгі тірі! Әкелерімізге қоңырау шалып тұрайық, көп уақыт алмайды ғой. Ал сіз соңғы рет қашан хабарласып едіңіз?